ғасыр өтіп барады. Өткен күннен нелер есте қалады. Тоқсып жатқан тағдырлар, адасып өткен сан жылдар, айтмай қалған шындықпенен аңыздар. Зар жылатқан көсемдер, адастырған шешендер, жырлайын мен жырлап берші десеңдер. 20 ғасыр туған кез еді, ел басқарған ақ патшаның өзі еді. Қазақтар малға бай еді, төрт түлігі сай еді, көңілдері саржайлаудай жай еді. Тып-тыныш жатқан ел едік, қаз мен қарта жеп едік, бүгінгіден санымызда көп едік. 17-ші жылдар келіп өзгерді, ақ патшаның зұлымдығын ел көрді. Елімізді қанапты, жерімізді тонапты, қазақтарды жабайы деп санапты. Сорлы патша оңбады, большевиктер қорлады, өлгеннен соң салынбапты қорғаны. 17-ші жылдар келген кез еді, ел басқарған ұлы Ленин өз еді. Жетістік деп ойладық, қойдай қудық байларды, басымызды бостандыққа байлады. Қызыл туды көтердік, молдаларды кетірдік, Құдай жоқ деп жер жүзіне лепірдік. Жылдар өтіп Ленинге де өзгердік, Ильичіңнің жамандығын ел көрді. Қолын босқа сермепті, жер берем деп бермепті, коммунизм болмайтынын білмепті. Адастырды халықты, жиналыстан жалықтық, барлық жерге ескерткішін салыппыз. 20-ші жылдар келген кез еді, ел басқарған Сталиннің өзі еді. Сталин колхоз орнатты, Сталин оқтан қорғатты, халқымыздың жауларында зарлатты. Сталин завод салыпты, Берлинді де алыпты, әкесіндей болды Сталин халықтың. 57-ші жылдар келіп өзгерді, Сталиннің зұлымдығын ел көрді. Тығып тастап астықты, қолдан жасап аштықты, қазақтарға көрсетіпті қастықты. Халыққа жау деп талайды, түрмеге де қамайды, жақсыларды аш қасқырдай талайды. 50-ші жылдар келген кез еді, ел басқарған Хрущевтің өзі еді. Лагерлерді жапқызды, Берияны атқызды, Сталиннің сұмдықтарын аштызды. Заңсыздықта тиылып, тың көтердік жиылып, қамбаларға алтын астық құйылып. 64-ші жылдар келіп өзгерді, Хрущевтің жамандығын ел көрді. Елдің малын құртыпты, тау мен тасты жыртыпты, коммунизм құрамын деп қыртыпты. Дихан обраспен кәріміз, жүгеректік бәріміз, сонда дағы жақсармады қәліміз. 60-ші жылдар келген кез еді, ел басқарған Брежневтің өзі еді. Құршып алған байталды, Брежнев келіп қайтарды, ара қарсан, бәрімізді шайқады. Байкал жаққа бам салдық, съездерді қарсы алдық, Леонид Ильич жақсы адам деп жар салдық. 82-ші жылдар келіп өзгерді, Брежневтің жамандығын ел көрді. Тоқырауға тап болды, ашығуға шақ болды, кеудесіне орден медал тақтырды. Аралдың суын тауысты, әбден есі ауысты, күні жетіп тілмен жағы қарысты. 80-ші жылдар келген кез еді, ел басқарған
Андроповтың өзі еді. Қатаң тәртіп орнады, парақорды қолға алды, талай жемір қылмыс үшін қамалды. Бұлшыл сөзде доғарды, қылмыс аздап жоғалды, бірақ сорлы жеңе алмады ажалды. 85-ші жылдар келген кез еді. Черненкамыз тез бастық боп тез өлді. Сөйлегенде қырылдап, қос өкпесі сырылдап, әрең жүрген бейшара екен бұрыннан. Қандай жынды сайлаған, қай жерімен ойлаған, ел тағдырын қартаға сап ойнаған. 85-ші жылдар келген кез еді. Патша болған Горбачевтың өзі еді. Соңына ертіп жастарды қайта құру басталды, жеделдетіп алмақ болды асқарды. Арақпенен айқасты, партократпен шайқасты, президент боп Кремльге жайғасты. 90-ші жылдар келіп өзгерді. Горбачевтың сорлы екенін көз көрді. Жеңе алмады арақты, СССРді таратты, КПСС-ті қара жерге қаратты. Қайта құрыды, заман қайта бұрылды, Компартия бір бәлеге ұрынды. 20-шы ғасыр бітер кез болды. Қазақстан егеменді ел болды. Қайта келді дініміз, қайта шықты тіліміз, туымызбен қайта туды күніміз. Тәуелсіз ел деп атандық, қолға тиіп бостандық, ғасыр соңы жаңа заман басталды. Ғасыр соңы заман қайта өзгерді. Өзгерудің қиындығын көз көрді. Үйрен алмай нарыққа, еліміз жүр арықтап, бейтөреге сенім кетті халықта. Парламентті құрамыз, құрып алып қуамыз, басқа жол жоқ белді бекем буамыз. Ғасыр бітті, жырда біттер кез келді. Жыр соңында тағы айтар сөз келді. Көсемдерге сенімсіз, шешендерге сенімсіз, бар тілегім тыныш болсын еліміз. Аман болса қазағым, талай жырды жазамын, бұл жыр бітті енді несін созамын. Аман болса қазағым, талай жырды жазамын, бұл жыр бітті